Bel köterer uyku aşar kazan jappa men balgın kuurdak. Elimizde umut bola bastagan kazak halkının ulttuk tağamdarın jaŋgırtuu isi kolga alındı. Otandık alımdar men üzdük aspazdar birlesip gastronomiyada jaŋa jäne birigei bağıt neo kazak tağamdarın jasauga kiristi. Bugünkü dasturhan basında kezikpeytin köne tağamdardın bağzı dasturun saktap zaman talabına say әзірлеу үшін арнайы ғылыми зерттеулер жүргізілді. Құрамына тек табиғи өнімдер кіреді. Негізінен құрт, ірімшік, тары және талқан сынды ұлттық азық-түлік өнімдерін қолданамыз. Бүгінде әсіресе тары мен талқан негізінде қазақ гастрономиясының жаңа бағыттарын құруға дейін қойдық. Мәселен, тары қосылған кофе әзірлеу технологиясын ойлап таптық. Өйткені бұл табиғи дақыл болғандықтан құрамында глютен жоқ. Бұған қоса тары кофеинді өзінен сіңіріп алады. Сондықтан ағза оны жылдам қорытады. Ғалым этнограф Айгер Мұсахажинова бұл іске 5 жылдан астам уақытын арнаған. Зерттеушілер тобымен бірге ол Шалғайдағы ауылды жерлерді аралап, көшпенділердің ең көне тағамдарының сыры мен мәнін ашуға тырысқан. Бар жиған ақпаратты саралап, қазір жойылып бара жатқан қазақтың ас мәзірін қайта жаңғырту үстінде. Бүгінде молекулярлы асханасында жаңа технологиялардың көмегімен тағамдардың жаңа түрлерін бағыттарын құру мүмкіндігі бар. Мәселен, талқанды қосып, дәмі тіл үйірер тәтті десерт жасауға болады. Осылайша ұлттық тағамдарды терең зерттеу арқылы құндылығын кеңге таныта аламыз. Біздің көздегеніміз де осы. Бүгінде қазақ халқының дәстүрлі асханасына сұраныс артып келеді. Алайда ұлттық тағамдарымыз кез келген қоғамдық тамақтану орындарынан табыла қоймайды. Елордалық мейрамханалардың бірінің ас мәзірінде беш бармақ пен қуырдақтың орнына көшпенділердің көмескі қалған ондаған бірегей тағамы ұсынылады. Екінің бірі біле бермейтін көне дәмдердің бірі қазан жаппа. Бұл тағам негізінен ұлыстың ұлы күні Наурызға арнайы жасалған. Бізде бүгін дайындалатын қазан жаппа, бұл ежелгі тарихи қазан қазақ елінің тамағы. Бізде бірінші жылқы еті, әрлеу әспеттеу үшін бізде қызанақ, пияз, көк пияз. Бізде тағы да ішіне қосылатын ақ пиязымыз және балғар бұрыша. Және де бізде соя соусы мен күнбағыс майы. Бұл тамақ 10 минуттың ішінде дайындалатын тез әрі дайындалатын тамақтардың бірі. Бүгінде еліміздің рестораторлары, отандық этнографтар және ғалымдармен бірге жер жаһан жұрты іздеп жүріп ауқаттанатын итальянды, қытайлық және шығыс асханаларымен қатар қазақтың құнарлы әрі ағзаға пайдалы ұлттық тағамдарын танымал етуді мақсат тұтады. Әрбір тағамның бірегейлігін сақтау қамында оларды әзірлеу барысында ескі дәстүрді бұзбай, заманауи бағытта жетілдірудің тиімді тәсілдері жан-жақты зерттеліп жатыр.